Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, достар? Қайырлы күн! Мына басталып жатқан жаңа жұмаларыңыз, жаңа апталарыңыз қуанышты жаңалыққа, бақытты сәттерге өте толы болсын, достар. Кеше ғана мен қытай көліктерді салған кезде «Қытайды не істейміз, Камри қайда, Камри, Камри» деп жатқан достар, міне, алдарыңызда екі бірдей Камри. N4 полный комплектация, R3 средний комплектация, автозапуск, GSM модуль, зима, лето шиналарымен. Мына Камриді алатын болсақ, полный родной окрасында, капот пен крыло жаңағы вторичка, шпаклевка жоқ, достар. Келіп, полностью жаңа автоэкспертпен келіп, тексеріп, қарап, көріп, ұнатсып алсаңыздар болады. Ал, достар, енді салыстыратын болсақ, бағасынан бастайық. Мына Камридің бағасы 2 миллион, мына Камридің бағасы 8 миллион 600, достар. Мына Камриге неге миллион дейтін болсақ, бұда толықтай би жаңа LED оптика, шумоизоляция, GSM модуль, жаңағы Starline, бесключевой доступ, кожаның состояниесі в идеале, жаңа эвополик, тонировка, не керектің бәрі жасалып тұр, достар. Мына Камриге келетін болсақ, бір екі сұрақтары бар, оны комментарийға «Камри R3» деп жазсаңыздар, сіздерге толықтай информация беретін боламын.